Сіз кейде өмірде тек ағыммен жүргеніңіздей сезінесіз бе, бірақ шынында болғыңыз келетін адам нұсқасына жақындай алмайсыз. Бұл көбіне жаңа жыл кезінде болады. Өзіңізді барлық жаман әдеттерден арылып, жақсы әдеттерді бастаймын деп елестетесіз. Бұл жолы бәрі басқаша болады деп өзіңізге айтасыз. Бұл жолы мен уәде еткен істерімді орындаймын дейсіз. Алайда біраз уақыттан кейін қайтадан бастапқы күйге түсіп, ойлаған нәтижеге жете алмай қаласыз. Ендеше сұрақ, сіз армандаған адамға қалай айналасыз? Жаман әдеттерден қалай арыласыз және қалаған әдеттерді жеңіл әрі автоматты ете аласыз? Джеймс Клирдің «Атомдық әдеттер» кітабы осы сұрақтардың бәріне жауап береді. Бұл бейнеде біз кітаптың толық визуалды мазмұнын қарастырамыз. Біз әдет циклдары, допамин толқындары, ортаңызды қалай дұрыс дайындау керектігі және тағы да басқа көптеген тақырыптарға тоқталамыз. Видеоның соңына дейін қалыңыз, өйткені біз барлық негізгі ойларды жинақтап, мен өзімнің өмірімде осы кітапты қалай қолданып жүргенімді, ал сіз оны өз әдеттеріңізге қалай енгізе алатыныңызды кезең-кезеңмен айтып беремін. Бұл қысқаша мазмұн сізді осы кітапты өзіңізге алып оқуға шабыттандырады деп сенемін, себебі бұл кітап әрбір адамның сөресінде тұруға лайық. Бастамас бұрын арнаға жазылып лайк басып қойыңыздар. Бұл каналдың дамуына қатты көмектеседі. Ал енді кеттік. Елестетіп көріңіз, ұшақ Нью-Йорктен Лос-Анджелеске ұшып бара жатыр. Ұшар алдында ұшақты сәл ғана 3 градусқа, немесе шамамен 80 дюймге бұрдыңыз делік. Егер ол тура сызық бойымен ұша берсе, Лос-Анджелестің орнына Мексикадағы Тихуанаға жақынырақ жерге қонады. Бұл біздің әдеттерімізге де қатысты. Әдеттеріміздегі кішкентай ғана өзгерістер өміріміздің бағытын түбегейлі өзгерте алады. Біз оны тек бірнеше жылдан кейін артқа қараған кезде ғана байқаймыз. Жақсы жағынан да, жаман жағынан да. Сіз өз әдеттеріңіздің жемісісіз. Атомдық әдеттердің күші. Күнделікті әдеттердегі болмашы ғана өзгеріс өміріңізді мүлде басқа бағытқа бұра алады. Үлкен қадамдар ма, әлде 1% жақсару ма? Көбіне біз үлкен жетістіктерге тек алып қадамдармен жетуге болады деп ойлаймыз. Бірден үлкен серпіліс жасап, басқалардың назарын өзімізге аударғымыз келеді. Алайда шын мәнінде ғаламат өзгерістерді әкелетін кішкентай, көзге бірден түсе бермейтін жақсартулар. Математикаға көз жүгіртейік. Егер бір жыл бойы күн сайын 1%-ға жақсы болсаңыз, нәтижесінде 38 есе жақсы адамға айналасыз. Ал егер күн сайын 1%-ға нашарласаңыз, бір жылдан кейін 0-ге жақындайсыз. Әдеттеріңіз сізге қарсыда жұмыс істей алады, мысалы, стресс немесе өзіңізді кінәлау түрінде. Немесе сіздің пайдаңызға жұмыс істейді, білім, өнімділік, дағдылар мен жақсы қарым-қатынастар түрінде. Табыс бұл күнделікті әдеттердің жемісі, бір реттік ғажайып өзгерістер емес. Шынайы прогресс. Біз кез келген істі бастағанда бәрі түзу сызық бойымен дамиды деп ойлаймыз. Бірақ шындықта мүлде басқаша болады. Бастапқыда жасаған азғантай өзгерістердің нәтижесін тіпті көрмейміз. Джеймс Клир мұны қатты көңілсіздік алқабы деп атайды. Сіз қанша күш жұмсадыңыз, қаншама уақыт кетті, бірақ нәтиже байқалмайды. Дәл осы кезде көп адам беріліп, бұрынғы әдеттеріне қайта оралады. Бірақ кез келген үдемелі процестің ең үлкен жемісі кешігіп келеді. Сондықтан шыдамдылық қажет. Мақсаттар мен жүйелер. Мақсаттарды ұмытыңыз, жүйелерге назар аударыңыз. Мақсат сіздің алғыңыз келетін нәтиже. Жүйе сол нәтижеге жеткізетін процесс. Дәстүрлі ойлау, қалаған нәрсеге жету үшін нақты мақсат қою керек. Мысалы, жақсы формаға ену, табысты бизнес құру, отбасыға көп уақыт бөлу. Бірақ егер сіз мүлде мақсат қоймай, тек жүйеге көңіл бөлсеңіз, сонда да табысқа жетесіз бе? Автордың ойынша иә. Мәселе мынада. Сәтті адамдар да, сәтсіз адамдар да бірдей мақсаттар қояды. Демек, мақсат жеңімпаздарды жеңілгендерден ажырата алмайды. Мақсатқа жету өміріңізді тек уақытша өзгертеді. Мақсат не жеттің, не жетпедің деген қарапайым өлшем қалыптастырады. Ал мақсатқа жеткен соң, ары қарай не істейсіз? Мысалы, марафонға қатысу мақсатыңыз болса, оны аяқтаған соң, мотивация тез жоғалып, бұрынғы өмір салтына қайта түсесіз. Мақсат бағыт береді, бірақ прогресс жүйелер арқылы жасалады. Атомдық әдеттердің жүйесі. Әдеттерді өзгертудегі мәселе сізде емес. Сіз әдетті өзгертуге құлықсыз емессіз, тек дұрыс жүйеңіз жоқ. Атомдық әдеттер бұл күн сайын қайталанатын кішкентай әрекеттер. Олар уақыт өте келе үлкен оң өзгерістерге әкеледі. Үлкен серпілістер бірден назарға ілігеді. Бірақ шын мәнінде өмірді өзгертетін кішкентай күнделікті қадамдар. Қалай атомдар молекулалардың негізін құрайтын болса, атомдық әдеттер де керемет нәтижелердің негізін қалайды.
Мінез құлықтағы 3 қабат. Бірінші, нәтижелерді өзгерту, салмақ тастау, кітап жазу, жарысты ұту. Екінші, процесті өзгерту, жаңа жаттығу жасау, күнделікті оқу дағдысын енгізу. Үшінші, тұлғаны өзгерту, сенімдер, дүниетаным, өзіңізді қалай қабылдайсыз. Көпшілік нәтиженің соңынан қуады. Бірақ ең дұрыс жол, сіз кім болғыңыз келетініне назар аудару. Мақсат аспапты үйрену емес, музыкант болу. Мақсат марафонды жүгіріп шығу емес, жүгіруші болу. Қалаған нәрсеңіз сіздің тұлғаңыздың бір бөлігіне айналғанда ғана мінез құлқыңыз табиғи түрде өзгереді. Әр рет жаттығу жасағанда сіз спортшысыз. Әр рет код жазғанда сіз бағдарламашысыз. Әр рет командаға нұсқау бергенде сіз көшбасшысыз. Әдет циклі. Әдет бұл бір әрекетті жеткілікті рет қайталап автоматты етіп алған сәт. Негізгі идея, әдеттер өмірдегі мәселелерді ең аз күшпен шешуі тиіс. Әдет циклі былай жұмыс істейді. Сигнал қалаулар әрекет жеңілдік сыйақы. Мысалы, телефон дір ете қалады, сигнал. Кім жазғанын білгіңіз келеді, қалау. Телефонды ашасыз, әрекет. Жауабын білесіз, сыйақы. Немесе, жұмыста миыңыз тоқтап қалды, сигнал. Шаршауды сейілткіңіз келеді, қалау. Әлеуметтік желіні ашасыз, әрекет. Жағдайыңыз сәл жақсарады, сыйақы. Уақыт өте келе сыйақы сигналмен байланысады. Осылайша бір қарапайым сигнал үлкен уақытты ысырап етуге әкеледі. 4 заң. Кітап бізге әдетті басқарудың 4 заңын үйретеді. Бірінші, айқын қыл. Екінші, сізге триггер керек. Үшінші, оны жеңіл қылу. Төртінші, қанағаттанарлық ету. Айқын қыл. Қазіргі әдеттердің көбі соншалықты автоматты, біз оларды байқамаймыз. Алдымен оларды тану керек. Мұны әдет картасы арқылы жасауға болады. Күні бойы жасайтын әрекеттеріңіздің бәрін жазып шығыңыз, оянған сәттен ұйықтағанға дейін. Сіздің әдет картаңыз шамамен осылай көрінуі мүмкін. Ол сізді қалаған адамыңызға жақындата ма, жоқ па, соған қарай әр әдетті оң, теріс немесе бейтарап деп жіктеңіз. Бұл кезеңде біз ештеңені өзгертпейміз, тек күнделікті өмірімізде шын мәнінде не болып жатқанын бақылап қана отырамыз. Санадан тыс нәрсені саналы етпейінше, ол сіздің өміріңізді басқарады, ал сіз оны тағдыр деп атайсыз. Карл Юнг. Әдет қалыптастырудағы үлкен мәселе анықтықтың болмауы. Зерттеулер көрсеткендей, адамдардың әдетке берік бола алмауының басты себебі мотивацияның жетіспеуі емес, нақтылықтың болмауы. Бір күні формаға келемін деу оңай, бірақ бұл тым жалпылама, нақты қадам жасатпай. Сізге нақты уақыт пен нақты орын керек. Ең жиі кездесетін түрткілер уақыт пен орын. Өз ниетіңізді мына формула бойынша анықтап айтыңыз. Мен әрекет жасаймын, уақытта, орында. Мысалы, жаман үлгі, мен осайда көбірек кітап оқимын. Жақсы үлгі, мен күн сайын таңғы 6-да бос бөлмеде 15 минут кітап оқимын. Әдетті бастауға тағы бір жақсы тәсіл әдеттерді тізбектеу. Яғни жаңа әдетті бұрыннан бар әдетке байлау. Формуласы: қазіргі әдеттен кейін мен жаңа әдетті жасаймын. Мысалы, тісімді жуғаннан кейін 5 минут созылу жаттығуын жасаймын. Немесе бір тізбек құрып, тіс жуып болған соң 10 минут медитация жасап, содан кейін күніңді жоспарлап, тек одан кейін ғана әлеуметтік желіні қарайсың. Әдеттер тізбегі тұрақты түрде қайталанса ғана ұзаққа сақталады. Сол үшін дұрыс түрткіні таңдау өте маңызды. Сізге триггер керек. Триггер күн сайын автоматты түрде жасайтын әрекетіңіз. Мысалы, ояну, сағаттың қоңырауын сөндіру немесе тіс жуу. Джеймс Клир кітабында былай дейді: мотивация тым жоғары бағаланады. Мінез құлқыңызды әлдеқайда тиімді өзгерту үшін ортаңызды қайта құрыңыз. Өйткені бізге ерік жігерден гөрі қоршаған орта көбірек әсер етеді. Жағымсыз ортада жақсы әдетті сақтау қиын. Орта адам мінез құлқын қалыптастыратын көзге көрінбейтін қол. Әдет қалыптастыру үшін үй немесе жұмыстағы кеңістікті қайта ұйымдастыру керек. Қалаған әдеттің белгілерін көрнекі қол жетімді етіңіз. Жаман әдеттерді байқалмайтындай етіп жойыңыз. Мысалы, көбірек су ішкіңіз келсе, бөтелкелерді көзге көрінетін жерлерге қойыңыз. Кітапты көп оқығыңыз келсе, оны міндетті түрде көзіңіз түсетін жерге қойыңыз. Гитарада ойнауды жақсартқыңыз келсе, оны шкафқа тығып қоймаңыз. Контекст триггердің өзі. Ортадағы заттар біздің мінез құлқымызды анықтамайды, оны анықтайтыны біз бен зат арасындағы қарым-қатынас. Ортаңызды жай ғана заттарға толы орын деп емес, қарым-қатынастарға толы орын деп елестетіңіз.
Мысалы, қонақ бөлмедегі диван бір адам үшін күніне 1 сағат кітап оқитын жер. Басқасы үшін Netflix көріп, пицца жеп, жұмыстан кейін демалатын орын. Егер сіз үшін диван демалыс орны болса, онда жұмысқа қатысты тапсырмаларды сол жерде орындау қиын болады. Сондықтан әр әрекетке бөлек орын жасаңыз. Автор мына ұранды ұнатады. Бір орын, бір мақсат. Жаман әдеттен арылғыңыз келсе, ұзақ мерзімде тек өзін-өзі бақылауға сену жеткіліксіз. Одан да тиімді жол жаман әдетті түбінен үзіп тастау. Ал ең практикалық тәсілдердің бірі оны көзден таса ету. Мысалы, жұмысыңыз жүрмей жатса, телефоныңызды бірнеше сағатқа басқа бөлмеге қойыңыз. Артық салмақтан арылғыңыз келсе, зиянды тағамды көзге көрінбейтін жерге жасырыңыз, немесе мүлде үйден шығарып тастаңыз. Онлайн платформалар мен өнімдер жаңа мотивациялар ойлап таппайды. Керісінше, олар біздің назарымызды аудару үшін адам табиғатында бұрыннан бар терең уәждерге сүйенеді. Сіздің әдеттеріңіз ежелгі қалаулардың қазіргі шешімі. Ескі әлсіздіктердің жаңа нұсқасы. Адам табиғатының түпкі уәждері өзгермейді. Басқалармен байланыс орнатуды көздеген адамдар Фейсбукке қосылуы мүмкін. Ал сүйіспеншілікпен ұрпақ жалғастыруды іздегендер Тиндерге тіркелуі ықтимал. Белгісіздікті азайту керек пе? Ол үшін Google бар. Әлеуметтік қабылдау іздейсіз бе? Онда Instagram бар. Қиын әдеттерді ұнатуға миыңды қайта баптау. Егер қиын әдеттерді жағымды тәжірибемен байланыстыруды үйренсеңіз, оларды әлдеқайда тартымды ете аласыз. Әдеттің теріс жақтарын емес, оның пайдасын көрсетсеңіз, ойыңызды тез қайта бағдарлап, оны қызықты етіп көрсете аласыз. Мысалы, фитнес шаршау емес, денсаулықпен әл-ауқат. Үйді жинау босқа кеткен уақыт емес, жан тыныштығына қолайлы орта. Ақша үнемдеу құрбандық емес, болашақтағы қаржылық еркіндік. Осындай ойдағы кішкентай өзгерістер сиқыр емес, бірақ олар кейбір әдеттер мен жағдайларға деген көзқарасымызды түбегейлі өзгерте алады. Оны тартымсыз қылу. Жаман әдеттен арылу үшін де сол тәсілді қолданыңыз, бірақ бұл жолы ол әдетті жасамаудың пайдасын көрсетіңіз. Сонда оны жалғастыру мүмкіндігінше тартымсыз болып көрінеді. Үшінші заң оны жеңіл қылу. Жаңа әдет қалыптастыруға нақты қанша уақыт кетеді? Әдет қалыптасу барысында қайталанған сайын, ол мінез құлық барған сайын автоматты бола бастайды. Сіз бір әрекетті қайталаған сайын, миыңыз оны тиімдірек орындау үшін өзгереді. Ғалымдар әдеттердің қалай қалыптасатынын зерттемей тұрып, қайталау олардың орнығуына ең күшті құрал екені белгілейді. Сіз әр рет қайталағанда әдетке байланысты белгілі бір жүйке жолдарын іске қосасыз. Сондықтан әдетті уақытпен өлшеу дұрыс емес. Оны қайталану санына қарай бағалау керек. Үйкелісті азайту ең аз күш заңы. Энергия қаншалықты көп қажет болса, соның орындалу ықтималдығы соншалықты азаяды. Күн сайын кітаптан бір бет оқуды әдетке айналдыруға дерлік энергия қажет емес. Әдеттер неғұрлым аз күшті қажет етсе, соғұрлым оларды орындау оңай болады. Кедергі қаншалықты үлкен болса, сіз бен қалаған нәтижеңіздің арасында соншалықты көп үйкеліс болады. Егер спорт залға бару үшін жолыңыздан 20 минутқа шығуыңыз керек болса, бармай қалуыңыз мүмкін. Ал егер спорт залыңыз жұмысқа бара жатқан жолыңызда орналасса, үйкеліс айтарлықтай азаяды. Жақсы әдеттерді ыңғайлы ету арқылы сіз оларды тұрақты сақтауыңыз әлдеқайда ықтимал. Өміріңіз жеңіл болу үшін үйкелісті шешуге тырысқаннан гөрі, оны азайтудың жолдарын тапқаныңыз дұрыс. Жақсы әдеттерге байланысты үйкелісті азайтып, жаман әдеттерге байланысты үйкелісті көбейтуіміз керек. Ортаны алдын ала дайындау. Қоршаған ортаны автоматтандыру немесе алдын ала дайындау арқылы болашақ әрекеттерге кедергіні азайтуға болады. Мысалы, таңертең тұрып бірден жаттығу жасай алуым үшін жаттығу киімімді түнде дайындап қоямын. Немесе пайдалы таңғы асқа дайындалу үшін табаны плитаға қойып, керек ингредиенттерді бір күн бұрын дайындап қоюға болады. Бұл да үйкелісті азайтады. 2 минуттық ережені қолдану арқылы кейінге қалдыруды тоқтату. 2 минуттық ережені пайдалану үлкен мақсаттарға жеткізетін кішігірім әдеттерді қалыптастыруға көмектеседі. Қалаған әдетіңіздің ең қарапайым 2 минуттық нұсқасын табыңыз. Яғни, қалаған нәтижені кішірейтіңіз. Марафон жүгіру бұл тек кроссовканы киіп 2 минут созылу. Күніне 1 сағат оқу бұл бір ғана бетті оқу. Маңыздысы сол әрекеттің іргетасын қалау. Кейін біртіндеп қиындығын арттырасыз. 2 минуттық әдетті меңгерген соң келесі кезеңге көшуге болады. Бір нәрсені қиындату үшін өзіңіз бен жаман әдетіңіздің арасына кедергілер қойыңыз. Оны мүмкіндігінше қолайсыз етіңіз.
Мысалы, егер теледидарды аз көргіңіз келсе, әр қолданғаннан кейін розеткадан суырыңыз да пультті қолайсыз жерге қойыңыз. Саудаға шыққанда, егер орынсыз ақша жұмсау әдетіңіз болса, кредит карталарыңызды көліктің орындығының астына қалдырыңыз. Жаман әдеттерді қайталау ықтималдығын азайту үшін қолдан келгеннің бәрін жасаңыз. 4-ші заң – қанағаттанарлық ету. Мінез құлықты өзгертудің ең маңызды ережесі. Ләззат сезімі миға мынадай хабар жібереді: бұл жақсы екен. Келесі жолы да қайталайық. Сіз ләззат алған кезде, ми сол әрекетті есте сақтауға және оны қайтадан жасауға тұрарлық деп үйренеді. Дереу сыйлықпен марапатталған нәрсе қайталанады. Ал дереу жазаланған нәрсе қайталанбайды. Алғашқы 3 заң әдетті дәл қазір жасау ықтималдығын арттырады. Соңғы заң әдетті келесі жолы қайталау мүмкіндігін күшейтеді. Дереу нәтиже мен кейінгі нәтиженің сәйкессіздігі. Жаман әдеттерді қайталағанда біз көбіне бірден жақсы әсер аламыз, бірақ ұзақ мерзімді салдарына келгенде жаман сезінеміз. Ал жақсы әдеттерде керісінше бірден нәтиже жағымсыз, бірақ түпкі нәтиже қанағаттанарлық болады. Кез келген салада табысқа жету үшін қысқа мерзімді сыйлықтан бас тартып, ұзақ мерзімді нәтижеге назар аудару қажет. Сондықтан ұзақ мерзімде пайда келетін әдеттерге аздап дереу ләззат қосып, ал пайдасы жоқ әдеттерге аздап қолайсыздық қосқан дұрыс. Жақсы әдеттерді күн сайын қалай сақтау керек? Дәйек сөз, әдетті берік ету үшін ең маңыздысы табысты сезіну, тіпті кішкентай болса да. Табысты сезіну сіздің әдетіңіз нәтиже бергеннің және еңбектің ақталғанының белгісі. Алға жылжу қанағат әкеледі, және сіз өз дамуыңызды көзге көрінетін тәсілдер арқылы қадағалай аласыз. Мысалы, қағаз қыстырғыштарды, қыстырмаларды немесе әйнек шарларды бір орыннан екіншісіне жылжыту. Осындай шағын жеңістер үлкен рөл атқарады. Мысалы, бүгін әрбір сатылым қоңырау үшін бір әйнек шарды бір ыдыстан екіншіге ауыстырыңыз. Әр 25 минут жазғаннан кейін бір қағаз қыстырғышты жылжытыңыз. Көрнекі өлшемдер әр түрлі болуы мүмкін. Тамақ күнделігі, жаттығу журналы, жүктеу барысының жолақтары немесе кітаптағы бет нөмірлері. Әдет күнделігін жүргізу өз дамуыңызды бақылаудың ең тиімді жолдарының бірі. Әдет күнделігін қолдану арқылы сіз белгілі бір әдетті орындамағаныңызды оңай анықтай аласыз. Әдет бұзылғанда тез қалай қалпына келу керек? Барлық күш-жігеріңізге қарамастан, өмір кейде әдеттеріңізге кедергі жасайды. Жұмыстағы сәтсіз күн, әлсіз нәтиже немесе дұрыс шықпаған жаттығу кез келген адамның басынан өте алады. Жаман күнде сіз жай ғана қатысудың қаншалықты құнды екенін түсінбейсіз. Жоғалған күндер сізге сәтті өткен күндерден де қатты зиян тигізеді. Үзіліс тізбегін үзбеңіз. Қатарынан 2 рет өткізіп алу жаман әдеттің бастамасы. Бұған жол бермеңіз. Жаман күнде қалыпты елу рет емес, 10 рет отырып тұру жасағаныңыз әлдеқайда жақсы, мүлде ештеңе жасамағаны. Жаман әдеттен арылу, оны қанағатсыз ету. Жауапкершілік серіктесі бәрін өзгерте алады. Әдеттің қайталану ықтималдығы азаяды, егер салдары бірден ауыр сезілсе. Сіздің әдеттеріңізді бақылауда ұстаудың жақсы тәсілі серіктеске есеп беру. Бәріміз сыйлы, құрметті болғымыз келеді, сондықтан жазалаудан қашқанды жөн көреміз. Мысалы, әр жаттығуды өткізіп алған сайын мен саған $10 қарыз боламын, әрі уәдемді орындамағаным үшін сенім мен құрметімді жоғалтамын. Адам мінез құлқына ең қатты әсер ететін нәрсе нақты әрі бірден сезілетін салдарлар. Әдет келісімі. Өзіңізді жауапты ұстау үшін арнайы әдет келісімін жасауға болады. Бұл мемлекеттердің азаматтарды заң арқылы жауапқа тартуына ұқсайды. Сен әдет келісім шартын ауызша да, жазбаша да жасай аласың. Бұл келісім шартта сен белгілі бір әдетті ұстанатыныңды айқын көрсетесің, және егер орындамасаң, жазасы болатынын белгілейсің. Кейін осы келісім шартты орындауды қадағалау үшін сен жауапкершілік серіктестеріңді пайдалана аласың. Жарайды, кітапты оқу бір басқа, ал оны өміріңе қолдану мүлде басқа нәрсе. Сондықтан мен соңғы бірнеше айда осы кітапты пайдаланып әдеттерімнің айналасында жүйе құру үшін жеке тәжірибемді визуалды түрде көрсетіп көремін. Сен бұл кітапты оқығаннан кейін, мүмкін сенің тәсілің менікінен өзгеше болады, мүмкін жақсырақ та болар, немесе мен мүлде байқамай кеткен тұстарды сен дамытасың. Сондықтан пікірге жазып қалдыруды ұмытпа. Мен дамытқым келген жақсы әдеттер тұрақты түрде жаттығу жасау және оқу дағдысы. Ал жойғым келген жаман әдет әлеуметтік желілерге алаңдап тым көп уақыт жұмсау. Алдымен мен әдет картасын толтырдым. Бұл маған қандай әдеттерден бас тартуға болатынын көрсетті. Бірақ ең бастысы менің күнделікті қай әдеттерім бар екенін және жаңа әдеттерді солардың үстіне қосуға болатынын анықтап берді.
Соңында сен дамыткың келетін әдеттерді анықтаған кезде, оларды дұрыс жаққа жылжытқың келеді, ал жаман әдеттерді керісінше әлсірету қажет. Мысалы, жаттығу әдетімен жұмыс істегенімде бірінші қадам белгілерді айқынырақ ету болды. Ол үшін кітаптағы бірнеше құралды қолдандым. Бұл жағдайда мен Джеймс Клир іске асыру стратегиясы деп атаған әдісті қолдандым. Мен таңғы 6-да қонақ бөлмеде жаттығу жасаймын. Келесі қадам, осы әдетке қолайлы орта құруға тырыстым. Гантельдерімді шкафтан шығарып қонақ бөлмеге қойдым. Сонымен қатар интернеттен салауатты дене бітімдерінің суреттерін тауып, үйдің әр жеріне іліп қойдым. Бұл менің жаңа әдетімді еске салатын белгілер болды. Келесі кезең қалау фазасы. Мотивация мен дофаминді арттыру үшін жаттығуды сүйікті подкасттарымды тыңдаумен байланыстырдым. Сонымен қатар миымды қайта бағдарламалауды қолдандым. Өзіме қайта мен жаттығу жасауға мәжбүрмін демей, мен күш жинап, денсаулығымды жақсартуға мүмкіндік алып отырмын деп айтамын. Осындай ойлау өзгерісі маған қатты көмектесті. Әрине, спорт залға жазылу немесе жаттығу тобын табу бұл әдетті күшейте түсер еді. Бірақ өкінішке қарай, мен тұратын жерде спорт залдары әлі жабық. Сондықтан әзірге қолымда бар осы екі құралмен жалғыз істеуге тура келеді. Келесі қадам жеңілдету. Яғни 2 минут ережесін пайдаландым. Көп адамдар жаңа әдет бастағанда бірден тым көп нәрсе жасамақ болып ақыры тоқтап қалады. Ал мен өз әдетімді мүлде қиын сезінбеуін қаладым. Менің 2 минуттық ережем спорттық киімімді киіп, аздап созылу жасау болды. Егер сол күнгі жетістігім осы ғана болса да, бұл жеткілікті еді, себебімен келдім. Бірақ сен тез байқайсың, бір рет бастаған соң, жаттығуды аяқтауға деген ынта өздігінен. Бұл қызық, бірақ мотивация көбіне әрекеттен кейін келеді. Менің ойлау жүйем күн сайынғы 1% кішкентай өзгерістердің уақыт өте келе үлкен нәтижеге айналатынын түсіну. Және нәтижеге емес, жүйеге назар аудару. Бұл сәтте мен үшін басты мақсат әдетті бекітіп күн сайын қайталау. Тұрақты түрде орындай бастаған соң ғана біртіндеп қиындық деңгейін көтеруге болады. Кедергілерді азайту үшін жаттығу біткенше телефонға қарамау ережесін қойдым. Егер әлеуметтік желі немесе хаттар көңілімді бөлсе, бұл жаттығу мен менің арамдағы қосымша кедергі болар еді. Соңғысы нағыз өзгеріс жасаған нәрсе ортаны алдын ала дайындау. Мен аяқ киімімді, йога кілемшесін және гантельдерді түнде дайындап қойсам, жаттығуды орындау пайызы күрт артады. Бұл заттарды қойып болған сәттен бастап, менде рәсім басталды. Жаттығу дайын деген сезім туады, әрі сылтау қалмайды. Осылайша мен циклдің 3 фазасын жүйеге елдіріп, жаттығуға тұрақты келуді қамтамасыз еттім. Соңғы фаза ғана қалды, әдетті қайталауды жалғастыру. Ол үшін 2 құралды бірге қолдандым, әдет трекерін. Күнтізбеден күнді сызып тастау өздігінен сый сияқты, әрі тізбекті бұзғым келмей. Сонымен қатар күйген калориямды суретке түсіріп, серігіме жіберемін, бұл да қанағат сыйлайды. Ой тұрғысынан әр жаттығудан кейін өзімді фитнеске құштар, жаттығуды жібермейтін адамға айналғым келетінін еске саламын. Мен тек нәтижеге, мысалы осынша уақыт ішінде 10 келіге арықтауым керек деп шоғырланбаймын. Сондай-ақ нәтижеге жету үшін шыдам керек екенін өзіме үнемі еске саламын. Әлі үмітсіздік аңғарында жүрген шығармын, бірақ нәтиже біртіндеп келеді. Бұл менің таңғы жаттығуларға құрған жеке жүйем. Дәл осындай тәсілді оқуға да қолдандым, тек бірнеше өзгеріспен. Мен әдет стегін қолдандым. Кофе жасаған соң 90 минут кітап оқимын. Кофе қайнату мен үшін оқу әдетінің треккері болды. Бір орын, бір мақсат қағидам бойынша тек пәтерімнің балконында ғана оқыдым. Таңертең бір шынаяқ кофе ішу күнімнің ең әдемі сәттерінің бірі. Сондықтан оқу әдетін сонымен байланыстыру тамаша болды. Есте сақтау керек нәрсе, дофамин сыйдың өзінде емес, сыйды күткенде бөлінеді. Сол дофамин кофеге деген ынтаммен қатар оқуға да байланысын қаладым. Менің 2 минут ережем Райан Холлидің The Daily Stoic кітабынан бір бет оқу. Бәрі өте қарапайым. Алғашқыда басты мақсатым келу және әдетті бекіту ғана болды. Содан соң біртіндеп оқу уақытын 90 минутқа дейін жеткіздім. Ал жойғым келген жаман әдет әлеуметтік желіні тым көп пайдалану. Әдетті көзге көрінбейтін ету үшін телефонды барынша қызықсыз қылдым. Көптеген қосымшаларды өшіріп тастадым. Миымды қайта бағдарламалау әдісін қолдандым, әлеуметтік желіні шамадан тыс пайдалану қаншалықты жаман екенін көрсеттім. Өзіме былай деймін: тұтыну көпшіліктің жеңіл әрі жалғау таңдауы, ал өндіру қиын, бірақ пайдалы. Мен тұтынушы болғым келеме, әлде өндіруші болғым келеме? Ленталарды мақсатсыз ақтару жеңілгендердің ісі. Сөйтіп жаман әдетті мүмкіндігінше тартымсыз етуге тырыстым.
Кедергіні арттыру үшін телефонды басқа бөлмедегі тартпаға қойып қойдым. Жағымсыз ету үшін серігіммен келісім жасадым. Егер жұмыс кезінде әлеуметтік желіге кіріп қойсам, оған $10 қарыз боламын. Міне, осы ғажайып кітапты қалай қолданып жүргенімді айттым. Нәтижесі керемет, ал осы қысқаша баяндау саған кітаптағы идеяларды жақсырақ түсінуге көмектесті деп сенемін. Егер әлі оқымаған болсаң, міндетті түрде кітаптың өзін алып оқы. Онда Джеймс Клир көптеген мысалдар мен тереңірек әдістерді түсіндіреді. Бұл әдістер сенің әдеттеріңді одан әрі күшейтеді. Көргендеріңе рахмет. Келесі видеода кездескенше.